Ассаламу алейкум, назарларыңызда үкімет бағдарламасы. Біз атқарушы биліктің жұмыс барысын пысықтаймыз. Сіздер мен Медетжан Зұғытты. Елімізде жүзеге асырылып жатқан үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы енді 4 сектор бойынша жұмыс істемек. Бұл туралы осы аптадағы үкімет отырысын қорытындылаған индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев мәлімдеді. Мемлекеттік бағдарламаның өзі келесі жылдан бастап жүзеге асады, яғни екінші 5 жылдыққа арналған бағдарлама біріншісінің жалғасы болмақ. Әсет Исекешев ендігі жерде өңделетін өнеркәсіпке ерекше назар аударылады дейді. Первый это сырьевые сектора. Сектордың төрт тобы қатар дамиды деп отырмыз. Оның біріншісі шикізат секторы болады. Ол өз кезегінде макроэкономикалық тұрақтылық пен дамудың қаржылық базасын қамтамасыз етеді. Екіншісі өңделетін өнеркәсіп. Ол дамудың сапасын қамтамасыз етеді. Үшіншісі инновациялық секторлар, яғни болашақ экономика секторы. Ол келешектегі бәсекелестікті қамтамасыз етеді. Ал төртіншісі жұмыспен қамту секторы. Бұл төрт секторда дамуды қамтамасыз ететін болады. Индустрияландыру бағдарламасын қаржыландыруға Бәйтерек холдингі де атсалыспақ. Басқарма төрағасы Қуандық Бишімбаев былтыр экономика министрлігі мен индустрия және жаңа технологиялар министрлігі бірлесіп біраз жұмысты атқарып тастады деді. Яғни ұлттық холдинг индустрияландыру бағдарламасының жұмыс істеуіне қанша қаржы керек екенін қазірден біліп отыр. Общая оценка. Кезінде үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру үшін 7 триллион теңге көлемінде қаржы қажет болды. Бұл қаражат алдағы 5 жыл бойына жұмсалу керек деген едік. Бүгін стратегияда ол қаржының мөлшері 6,6 триллион теңге болады деп бекітілді. Өздеріңіз байқағанда еліміздегі өндіріс орындары мемлекет қолдауынан кенде емес, сондықтан өндіруші салалардың табысы да ашық болуы тиіс. Президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің брифингіне қатысқан отандық сарапшылар осылай деп мәлімдеді. Өйткен еліміздегі ішкі жалпы өнімнің басым бөлігі сол өндірушілерден құралады. Қазір Қазақстан осы саланы бақылайтын халықаралық басқармамен жұмыс істейді. Былтыр аталған ұйым біздің елге халықаралық талаптардың бәріне жауап береді деген арнайы мәртебе берді. Латын Америкасының елдерімен бірге Қазақ елі осы мәртебені алған 27 мемлекеттің ішіне еніп отыр. Ал АҚШ, Украина, Индонезия елдері өндіру ісіндегі табыстардың ашықтығын білдіретін стандарттарды енді дәлелдеп көрмек. Яғни халықаралық басқарманың құрамына кіруге олар да ниетті деген сөз. Осы мәртебені алу үшін жұмыс жүргізген еліміздегі ұлттық кеңесті индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев басқарады. Енді бұл кеңес 2015 жылға дейін жаңартылған жоспармен жұмыс істейді. Недра принадлежат государству. Жер қойнауындағы байлықтың бәрі мемлекетке тиесілі, демек қоғамға да. Сондықтан бұл саладан түсетін табыс пен оның қалай жұмсалып жатқанын қоғам хабардар болуы керек. Ол үшін есеп жүргізілуі керек. Біз осы салада біраз жұмыс атқардық деп ойлаймыз. Мысалға, міне мында барлық есеп жүргізілген. Мұнда қандай компанияның не өндіретіні, табысы қандай екені және олардың қолындағы қаржысын қалай қайда жұмсайтыны ашық көрсетілген. Енді отандық бизнеске жасалып жатқан жеңілдіктерге тоқтала кетсек. Бизнеске жеңілдетілген салық салған мемлекеттердің ішінде еліміз 18-ші орында екен. Ал кедендік одаққа мүше Ресей мен Беларусь тіпті алғашқы 50 елдің қатарына да ілікпеген. Doing Business рейтингісі ұсынған бүкіләлемдік банк осындай мәлімет таратып отыр. Салық салу үстінде Doing Business рейтингі Қазақ елін 18-ші орыннан көрсе, Ресей 56-ші сатыда тұр. Ал Беларусь 133-ші орында. Үштіктегі елдерге қазір бизнес үшін салынатын салықтың ауыртпалығы әртүрлі. Алайда Қазақ елінің кәсіпкерлеріне беріп отырған жеңілдіктері басым. Яғни Ресей мен Беларусь елдерінің бизнес қауымдастығына Қазақстан әлдеқайда оңтайлы ұсыныстар жасай алады деген сөз. Бұған қарап Қазақстандағы бизнеске салынатын салықтың салмағы ауыр емес екенін аңғаруға болады дейді сарапшылар. Кедендік одаққа мүше өзге елдермен салыстырып қарасақ, салық төлеу жағынан отандық кәсіпкерлеріміздің алдынан шығатын кедергілер әлдеқайда аз. Тіпті Қазақстанда салық төлейтін кәсіпкер есеп беруге қажетті құжаттарын дайындап тапсыру үшін де көп уақытын жоғалтпайды. Яғни қосымша құн салығын әлеуметтік қамсыздандыруға арналған аударымдарды және корпорациялардың табысына салынатын салықты төлеу үшін кететін уақыт өте аз. Кедендік үштік өнімді үлкен нарыққа кедергісіз шығаруға мүмкіндік берді. Еуразиялық экономикалық одақтан да күтеріміз мол дейді қарағандық кәсіпкерлер. Алайда отандық кәсіпорындар алып нарықтың талабына шығу үшін алдымен өнім сапасы артуы тиіс. Өңірдегі Қазбелаз зауыты бұл бағытта тынымсыз ізденіп жатыр. Әрине сапалы өнім шығару үшін әуелі кәсіби мамандар керек. Қазақстандағы кез келген кен өндіретін компания жылдық бюджетінің 80% жоғары технологиялы тау-кен қондырғыларын сатып алу үшін жұмсайды екен. Бұл аяғын нық баспаған жас компаниялар үшін үлкен шығын дейді мамандар.
Соңғы жылдары осы мәселені түбегейлі шешу үшін елімізде бірлескен кәсіпорында салына бастады. Соның бірі Қазбелаз зауыты. Мемлекеттік үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша іске қосылған ірі жобаның құны 70 миллион доллардан асады. Мы должны быть готовы к тому, чтобы работать. Нарықта Тау-кен техникаларын шығаратын шетелдік зауыттар жетеді. Біз солардан қымбат бағаға сатып алып келдік. Кедендік одақ құрылғалы нарық бірыңғайланып, инвестиция арқылы өзімізде сондай зауыттар салуға мүмкіндік туды. Ендігі міндет бәсекеге қабілетті көліктер шығару. Өндіріске әлемнің озық технологиясын енгізіп, өнім сапасын жақсарту үшін кәсіби мамандарға жет. Кәсіпорын басшылығы кедендік одақ аясында Беларусь еліндегі әріптестермен бірлесіп, мамандар даярлауға уағдаласыпты. Бүгінде зауыт Тау-кен өндірісіне қажетті техникаларға қосалқы бөлшектер дайындап, агрегаттарды күрделі жөндеумен айналысады. Ал өткен жылы зауыт алғашқы 45 тонналық жүк көлігін жасап шығарған. Келешекте жылына 15 көлік жасауды ұйғарып отыр. Сондай-ақ 220 тонналық көлік өндірісі қолға алынбақ. Преимущество вступления Казахстана в таможенный союз это... Еліміздің кедендік одаққа енуі кәсіпорындардың бәсекелестігін арттырды. Себебі нарықтың қатал заңы енжарлықты қаламайды. 170 миллион тұтынушының көңілінен шығу үшін өнім барынша сапалы болуы тиіс. Қазір жыл өткен сайын көршілес елдермен сауда экономикалық қатынастар жақсарып келеді. Былтыр кенді аймақтың кедендік одақ елдерімен сауда айналымы 2 миллиард долларға жеткен. Ал облыстағы 600-ден астам кәсіпорын өз өнімдерін Ресей мен Беларусь елдеріне өткізіп келеді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайын, Қарағанды облысынан. Ал солтүстік қазақстандық тамақ өндірушілер Еуразиялық экономикалық одақ аясында жұмыс істеуге дайын. Қазір өңірде шұжық дайындайтын 15 кәсіпорын бар. Кәсіпкерлер экономикалық интеграция құру үдерістерін қолдап қана қоймай, өз игіліктеріне асыруды жоспарлап отыр. Олардың айтуынша, бұл өңірдегі тамақ өнеркәсібіне тың серпініс беріп, өнімнің сапасына да оң ықпал етпек. Бұл солтүстік Қазақстандағы шикілей қақталған шұжық дайындайтын жалғыз кәсіпорын. Мұнда осы өнімнің 100-ге жуық түрі шығарылады. Отандық нарықты толық қамтамасыз етіп отырған өндіріс ошағы енді одақтас елдерге шығуды жоспарлап отыр. Когда мы выйдем на рынок России, Беларуси, стран таможенного союза? Ресей, Беларусь нарығына шықсақ, басқаларынан кем түспейміз. Өйткені шұжықтар австриялық технология бойынша дайындалған, яғни халықаралық талаптарға толық жауап береді. Кәсіпорын шикізатты облыс бойынша сатып алады. Жылқы, сиыр, шошқа, тауық еттері соңғы үлгідегі заманауи құрал жабдықтарда өңделіп, сауда сөрелеріне жол тартады. Тың әдіспен дайындалған өнім құрамы жағынан құнарлы саналады. Кедендік одақ арқылы көрші Ресей елімен қатынас орнады. Соның аясында Свердловск облысына шығуды жоспарлап отырмыз. Ең бастысы сұраныс бар. Бұл біздің өнімнің сапасын байқатады. Бүгінде мұнда 50 адам еңбек етеді. Еуразиялық экономикалық одақ арқылы кәсібін кеңейтуді мақсат еткен кәсіпорын тағы бірнеше жұмыс орнын ашуды көздеп отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл. Арқаның айран сүті Ресей дүкендерінде сұранысқа ие. Ақмоладағы Milk Project кәсіпорны аптасына 60 тонна сүт өнімдерін экспортқа жөнелтіп отыр. Интеграцияның жемісін көріп отырған компанияның өнімдеріне Франция фермерлері де қызығушылық танытуда. Кәрі құрлықтың сүт өндірушілері Зеренді ауданында болып қайтты. Бұл компанияда шикізат біздікі болғанмен технология Швейцарияныкі. Түгелдерлік автоматтандырылған құрылғылар адам күшін көп талап етпейді. Басты қағида бәсекеге қабілетті сапалы өнім өндіру. Ол үшін білікті маманның білімді көзқарасы қажет. Мы проверяем молоко по качеству. Алдымен сүттің сапасын тексереміз. Майлылығын, тығызлығын, сүт құрамындағы судың мөлшерін жалпы таза өнім беру үшін барлық жағынан мұқият зерттелуі керек. Зертханадан шыққан өнім майлылығына қарай бірнеше топқа бөлініп, арнайы аппаратта қайнатылады. Қазақстанда жасалған деген белгімен шетел асып, тұтынушыларға ұсынылады. Сан мәрте сапасы сұрыпталған таза өнім қазір Ресей Федерациясының астанасы Мәскеу қаласында және Красноярск қаласында дүкен сөрелерінде тұр. Нақтылы кезеңде бұл компания аптасына 60 тоннаға дейін таза сүт өнімдерін жіберіп жатыр. Оның ішінде балаларға арналған тәтті йогурттар, қаймақ, айран және сүт бар. Компания Ресей нарығына кедендік одақ құрылған жылы шыққан. Енді Еуразиялық одақ кеңістігіне құлашын кеңге созбақ. Осы күнге дейін сапасымен салмағын түсірмеген өндіруші өнімнің 40%-ын экспорттап отыр. Мы, приезжая к ним, не являемся настолько дешевыми. Әрине, сонша жерге өнім тасымалданғаннан кейін Ресейде оның бағасы да жоғары болады. Бірақ мәселе өнімнің таза табиғи сапасында. Ресейде өте аз табиғи өнім. Көбінесе Беларусьтен келетін. Енді Қазақстанның оның ішінде Ақмоланың табиғи айран сүті ірі нарыққа шығып отыр.
Интеграцияның егілігін көре бастыған кәсіпорынға француз фермерлерді қызығушылық білдірген. Қазақстандағы сүт өндірісімен етене жақын танысуға кәрі құрлықтың мамандары арнайы келді. Бұл біздің Қазақстанға алғаш келуіміз. Бірден байқағанымыз, мұнда жұмыс істеуге деген үлкен құлшыныс бар екен. Оның үстіне мемлекетті экспортты дамыта отырып, импортты да қабылдауды жолға қойыпты. Бұл интеграциялық үлкен үдеріс. Болашақта сүт өнімдері бойынша ортақ жұмыс істейміз деп ойлаймын. Франциядағы сүт нарығының 25% жауып отырған кооператив 14 мың фермердің басын біріктіріп отыр екен. Мұндай ірілендіру саясаты біздің ауыл шаруашылығы саласында да үздіксіз көтеріліп келеді. Қалай айтсақ та, бұған дейін қазақтың қымызын ішіп қайран қалған кәрі құрлық енді айран сүтін ішіп таңдай қағатын күнде алыс емес. Жасұлан Абдықалық, Евгений Шинкаренко, Анатолий Полянный, Азат Айтов, Ақмола облысы. Енді осы аптада елордада өткен 7-ші Астана экономикалық форумына тоқтала кетсек. Бұл жиын әлемдегі ең ірі халықаралық жиындардың бірі саналады. 2008 жылдан бастап бұл шара қазіргі заманның басты экономикалық және әлеуметтік мәселелермен күресу амалдарын іздестіру үшін жыл сайын өткізіліп келеді. Тәуелсіздік сарайында бас қосқан сарапшылар бүгінгі жаһандық экономикадағы өзекті мәселелерді сөз етті. Форум аясында 2-ші дүниежүзілік дағдарысқа қарсы конференцияда өткенін айта кеткен жөн. Еліміз жаһандық дағдарыстан жат болғанымен тәжірибе бөлісу, пікір алмасу қашанда маңызды. Тілшіміз Айнұр Қуатқызы толықтырады. Әлемдегі ең ірі халықаралық жиындардың бірі де бірегейі Астана экономикалық форумы осымен 7-ші рет өткізіліп отыр. Оған қатысқан жаһанның беделді сарапшылары баста экономикалық және әлеуметтік мәселелерді талқылап, өзекті проблемаларды шешу жолдарын қарастырды. Форум шымылдығы 2-ші бүкіләлемдік дағдарысқа қарсы конференциямен ашылды. Сарапшылар Еуропа елдеріндегі қаржылық дағдарыс салдарынан халықаралық экономика қыспаққа алынуда деп дабыл қақты. Оны еңсеру үшін жаһандық реформа жасау керектігін де алға тартты. С мировым финансовым кризисом. Қарқынды дамып келе жатқан елдердің экономикасы тұралап қалды. Себебі сұраныс төмендеп, өндіріс қарқыны азайған. Осыны ескерген ғаламдық сарапшылар қауымдастығы әлемдік валюта жүйесін талқылап, қаржылық экономикалық дағдарыстың алдын алу мақсатында осындай ғаламдық кездесулер өткізіп тұрудың маңыздылығы зор екендігін мойындады. Сондықтан жаһандық реформа жасайтын уақыт келді. Жаһандық дағдарыс бүйірден қысқан уақытта бәрін үнемдеп бизнестің неғұрлым тиімді тұстарын іздеген абзал. Форум барысында жасыл бизнесті дамыту жолдары да сараланды. Мамандар жасыл экономиканың дамуына бизнес өкілдері де қарқынды үлес қоса алатындығын, сондай-ақ бұл арқылы табиғи капиталды тұтыну тиімділігін арттыруға болатынын айтты. Ал Орталық Азия елдері арасында экономикасы қарыштап дамып келе жатқан қазақ елі қазірдің өзінде бірқатар жобаларды жүзеге асыруда. 1-ші шілдеден бастап тұмыды елдер арасында елімізде тұңғыш рет парникті газдарды сату жүйесі өз жұмысын бастайды. 1-ші келісім жасал бірқатар компаниялар бір-біріне парникті газға арналған квотаны сатты. Сондай осы жылы бірқатар шаралар қолға алынбақ. Жаңартылған энергия жобаларын жасап тарифін бекітеміз. Еуразиялық экономикалық одақ тақырыбы да форумдағы талқыланған басты тақырыптардың бірі болды. Белді экономистер осы арқылы Қазақстан экономикалық мүддесін арттыра алады дейді. Экономикалық форумға келген Палестина Орталық банкінің төрағасы Джихад Халил әл-Әзірдің айтуынша, Қазақстан үшін Еуразиялық экономикалық одақ тек Ресей мен Беларусь елдерімен алыс-берісті арттырып қана қоймай, Палестина мен де экономикалық қарым-қатынасты нығайтуға жол ашпақ. One of our presence here as a Palestinian delegation is to explore. Біздің елдеріміз бұрыннан бері жақсы қарым-қатынас орнатқан екі мемлекеттің басшылары арасындағы байланыс дамықты. Бұл экономикалық одақ Қазақстанның экономикалық мүддесін арттырады. Соның ішінде Палестинамен қаржылық әріптестікті нығайтуда үлкен рөл атқарады. Сарапшылар және бизнес қауымдастығы өкілдері бас қосқан Астана экономикалық форумы тағы 2 күнге жалғасады. Күнделікті өзекті тақырыптарды қамтитын конференциялар мен сессиялар және пікірталастар ұйымдастырылады. Ал ертең талқыланатын басты тақырыптардың бірі өтпелі кезеңдегі энергетика, мүмкіндіктер мен туындайтын тәуекелдер атты әлемдік энергетика көшбасшыларының саммиті болмақ. Айнұр Қуатқызы, Ерсін Мұхамметалин, Астана. Бағдарламамызды осы жерден тәмамдаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.